Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді, қатпарлы, жұп-жұмсақ болып шығатын самсаның рецебімен бөлісемін. Қарапайым рецепт, бірақ өзінің жасалынатын фишкалары бар. Видеоны соңына дейін өткізіп жібермей, соңына дейін міндетті түрде көріңіздер. Және осы рецепт бойынша жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, жұмсақ самсалардың бірі болып шығады. Ал ендеше қамырымызды илеуді бастап кеттік, уже бітіріп те қойдық. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, ыдысқа ұнымызды салып, ұнымызға суымызды және тұзымызды салып, осылай құр суға қамыр илей бастаймыз. Қамырымызды илеп, не жұмсақ емес, не қатты емес, орташа қылып жұмсақтығын қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болған соң 15 минутқа демалдырып қоямыз. 15 минуттан соң қамырымызды алып, осылай ұн сеуіп, қолымызбен шет-шеттерін басып, осылай кәдімгідей жая бастаймыз. Қалың емес, немесе өте қатты жұқа емес, қалыңдығын орташа қалыңдық қылып жаямыз. Өте қалың немесе жұқа болып кетпеу керек, өздеріңіз примерно білесіздер ғой, самсаның қамырын кәдімгі еттің қамыры сияқты қылып жаясыздар. Жайып болғаннан соң ыстық ерітілген майымызды осылай жағып ыстықтай құйып шығамыз, қыздар. Бір фишкасының бірі осы ыстықтай құю керек екен. Біз кейде бөлме температурасында ерген майды ғана құя саламыз ғой, олай дұрыс емес екен. Және осы ыстықтай құйып болған соң қамырымызды мына жерде видеода тез өткізіп жібердім мен, бірақ қамырымызды 5-10 минуттай қойып қоямыз. Бірден ыстықтай орамаймыз қамырды. Қамырды 5-10 минуттай осылай майын қатырып болғаннан кейін ғана осы видеода көріп тұрғандарыңыздай орап тоңазытқышқа сала тұрамыз. Пока тоңазытқышта тұрғанда осылай начинкамызды дайындап аламыз, яғни салмасын, құйрық май, пияз, мына жерде сәбіз деп ойлап қалмаңыздар, сәбіз емес, бұл асқабақ. Мен осы асқабақпен және құйрық маймен өте жақсы көремін самсаны. Өте дәмді шығады. Қараңыздар, мына жерде видеода өте сочный болып тұр, яғни сулы болып, әдем болып тұр. Мен ол жерде май қосқан жоқпын. Әрине өз қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Және де мен салмасына зира және қара бұрыштан салып жібердім. Аздап тұз саласыздар, міндетті түрде өз қалауларыңызша дайындайсыздар салмасын. Енді осы видеода көріп тұрғандай дайын болған қамырымызды морозиліктен алып, осылай бөліктерге бөліп, тура видеодағыдай шет-шеттерін басып, ұнға бір-бір аунатып алып, осылай шетке қоя тұрамыз. Енді қалған қамырымызды да осылай бөліктерге бөліп, шет-шеттерін басып, ұнға осылай кішкене ғана тегізіп, ұнды шетке қоя тұрамыз. Бұл қамырларды біз жаюға дайындап жатырмыз. Енді қамырымызды жая бастаймыз. Осылай дөңгелектеп, барлығын бір тегіс қылып жайып шығамыз, әдемілеп. Жайған қамырларымызды осылай шетке қоя тұрамыз. Ұнды қатты сеуіп жіберуге болмайды, қыздар, себебі самсаның қамыры жабыспай қалуы мүмкін. Енді қамырымыздың барлығын осылай жайып болған соң, ортасына салмамызды салып, шет-шетін осылай түйе бастаймыз. Қамырдың шеттері жетпей жатса, кішкене қолмен созып жіберсеңіздер, еш нәрсе қылмайды. Қайтаға өте әдемі нығыз болып жабысады. Міне осындай самсаларды осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай жасап шығамыз. Міне сіздерге тағы да бір самсаның түрін көрсетейін. Бұл тюльпан самсаға ұқсайды, яғни тюльпан самса, яғни слоеный тестадан жасалған тюльпан самса. Енді осылай ішіне салып, барлығын видеода көріп тұрғандарыңыздай айқастырып, шет-шеттерін басып шығамыз. Және начинканы, қыздар, қорықпай тығыздап сала беріңіздер. Ішінде начинкасы көп болса, самса өте дәмді, сочный болады. Енді осылай видеода көріп тұрғандай барлығын осылай жапсырып алып, осылай қойып қоямыз. Қыздар, сіздерге түйеудің тағы бір әдісін көрсете кетейін. Осылай начинкамызды салып болған соң, осылай қамырымызды орап, жақсылап, осы видеода көріп тұрғандарыңыздай айналдыра орап шығамыз. Және осылай астын осылай бекітіп шығамыз, жақсылап жапсырып шығамыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай жасаңыздар. Бұл самса алдыңғы самсаға қарағанда сәл бойы қысқалау және томпақтау болды. Бірақ бұл самса да тюльпан самсалардың бірі. Міне осылай дайындап болған соң, жұмыртқамызды жағып шығамыз. Самсалардың барлығына бір тегіс әдемілеп жұмыртқамызды бір жағып шығамыз. Және
Үстіне өз қалауыңызша күнжет немесе мак сеуіп шықсаңыздар болады. Әрине бәрі өз қалауыңызша, немесе еш нәрсе сеппесеңіздер де болады. Міне осымен дайын болған самсаларымызды 35-40 минутта 250 градуста пісіріп аламыз. Міне осымен самсаларымыз пісіп дайын. Өте дәмді самса, қытырлақ, жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер де осы видео ұнаған болса, арнама тіркелуді ұмытпаңыз. Және де келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар.